Осындай ғой, осындай. Қазіргі жігіт осындай. Сүйемін дейді, өлемін дейді. Білемін, бәрібір алдайды. Осындай ғой, осындай. Қазіргі жігіт осындай. Күтемін дейді, кетпеймін дейді. Ертең өзі табылмайды. Yeah. Менің соңынан жүре берме. Жалған сөзіңді тізе берме. Көзің әдемі, сөзің тәтті, бірақ оған сене берме. Маған қымбат гүл керек емес, құр уәдең де керек емес. Сүйем деген төрт әріптен шын әрекет маңыздырақ емес пе? Мен жоқ десем, ол да жауап қайта қайта сұрамағын. Шын сүйсең, сөзбен емес, ісіңменен дәлелде бәрін. Өзгемін дейсің, бәрі солай бастайды. Бәлкім, сен шынымен басқа шығарсың. Бәлкім, мен асығыс шешім шығармын. Бәлкім, бір күні сенің көзіңнен өзім іздеген шындықты табармын. Бірақ жүрек бір рет алданған соң әдемі сөзге оңай сенбейді. Сүйсең, асықпа, уақыт өзі көрсетеді.